Қазақстан өзін өз тамақпен қамтамасыз ету керек. Импортты мейлінше азайтып, экспортты артыру қажет. Бұл өңір басшысы Бердібек Сапарбаевтың сөзі. Бүгін ол Ақтөбе ауыл шаруашылығы колледжінде Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ректоры Тілектес Есполовпен және ғалымдармен кездесті. Сондай-ақ басқосуға өңіріміздегі ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер, ауыл шаруашылығы бөлімдері мен ветеринарлық станция басшылары қатысты. Бердібек Сапарбаев алдымен ғалымдарды облысымыздағы жағдаймен таныстырды. Ең басты мәселе мал шаруашылығы. Облыста 3 миллион бастан астам мал бар. Бұл көрсеткішті биыл тағы бірнеше есеге арттыруға жет. Былтыр еліміз 12 мың тонна етті экспорттаған. Оның 6 мың тоннасы Ақтөбеден. Өңір басшысы ғалымдарға сойылған мал етінің 1 грамын қалдырмастан пайдалануға мүмкіндік мол екендігін айтты. Биылғы жылға Қазақстан өзіне 20 мың тонна етті экспорттауды өзіне міндеттеп алып отыр. Соның 12 мың тоннасы осы Ақтөбеде. Мынау осы Қазақстандағы қазіргі бірінші жасалып отқан ет жөніндегі кластер. Оның бір ерекшелігі, біріншіден өзіміздің малдарды жинайды, сосын екінші мынау Батыс Қазақстан, Қостанай облыстары, олармен қол қойдық, ауыл шаруашылығы министрлігі, сосын мына Италияның Иналка деген компаниясы. Облыста 25 миллион гектар жер бар, алайда оның 18-19 миллион гектара пайдаланылмайды. Аймағымызда 1,5 миллиард шаршы метрден астам су сақтайтын 3 су қойма бар. Пайдалануды қажет ететін суармалы жерлерде жетерлік. Облыстағы суармалы жерлердің көлемін көбейтіп, біріншіден малға азық дайындауға, екіншіден халыққа керекті көкөніс, басқа да тамақтың түрлерін дайындауға толық мүмкіншілік бар. Енді малдың басынан жөнінде де бізде қазір ұсақ мал бар, ірі қара бар, барлығын есептегенде 3 миллионға жуық басы бар. Бірақ енді біздің ойымызша олардың да басын көбейтуге болады. Аймағымыздағы 14 гектарлық жылыжай тұрғындардың 57% көкөніспен қамтамасыз етіп отыр. Алда 100%-ға жеткізу жоспарда бар. Қазіргі таңдағы біздің пайда 12 мың гектар ғана. Өте аз. Біз осын көбейтуіміз керек. Ол енді 18 жылдары ғой. Мен ана сіздердің елдеріңізден қарадым, сіздерде мамандар бар екен. Осы мәселе біз сол кісімен бірге жұмыс істеуіміз керек. Ауыл шаруашылығына мемлекеттен қолдау жетерлік. Ендігі кезек ғылымда. Облыс басшысы Бердібек Сапарбаев пайдаға жарарлық жобалар болса, дағдарысқа қарамастан қаржы табуға болатындығын айтты. Ал ғалымдар бұрын жасалып, жүзеге асырылмаған жобаларды қайта жаңғыртпақшы. Мемлекетпен ғылым шаруалармен бірге жұмыс жасауды қолға алған. Алайда ғалымдар ауыл шаруашылығы мамандықтарын жанына сергеткен жастардың ауылға баруға құлықсыз екенін жеткізді. Сондағы туындаған мәселе, кімге біз онда маман дайындап отыр деген сияқты бізге де сұрақтар туады. Оның күн барғаннан күн қай сапамен барып атқан маман деген сияқты тағы да сұрақ туады. Себебі біздің дайындап отқан оқу бағдарламаларымыз фермерлердің сұраныстарына кейде сәйкес келмей қалады. Шынды керек, экономика күнде өзгеріп, күнде жаңа технология енгізіліп жатыр. Ал оны біздің білім саласында көбінде біз ескермей қалып отырмыз. Себебі ол білмегендіктен емес, а бізге алдымызға сондай талапты қоймағандықтан. Кездесуде мал сату мәселесі де талқыға түсті. Өздері өсірген малдарын сата алмай қиналатын шаруалармен енді зауыттар әріптестік байланыс орнатады. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.